Өзгеде жаңалықтар, 15 маусымнан баста балаларды мектепке дейінгі мемлекеттік мекемелерге жаппай қабылдау жүргізілді. Естеріңізге сала кетейік, балабақшаға бағыттау қағыздарын ата-аналар әкімшілікке келмей-ақ өздері ала алады. Ол үшін garden.bilim.semey.gov.kz сайтына кірсе болғаны. Қалалық білім бөлімінің мәліметінше бүгінде көптеген мектепке дейінгі мекемелер порталға бос орындар туралы ақпараттарын жариялаған. Ата-аналарға тек керекті балабақшаны таңдау ғана қалады. Биыл 10 ақпаннан балаларды мектепке дейінгі мекемелерге алу үшін кезекке қойып қабылдау мемлекеттік қызмет түріне garden.bilim.semey.gov.kz автоматты базасы енгізілді. Ол ата-аналардың білім бөліміне келмей-ақ, өздері баланы кезекке қойып, бос орындары бар балабақшаны таңдау үшін құрылған. Ол үшін цифрлы қолтаңба керек емес. Бар болғаны, сайтқа баланың жеке сәйкестендіру нөмірін енгізсе болғаны. Да, это там проще. Можно через компьютер. Әрине, бұл жеңіл. Компьютер, планшет арқылы болады. Тек сайт жұмыс істесе болғаны. Таңдап, балаңды кезекке қоя аласың. Бұған дейін халыққа қызмет көрсету орталығында кезекте тұрғанбыз. Қазірде бұл бағдарлама өте ыңғайлы болды. Үйде отырып, басқара бересің. Балабақша кезегіңді бақылап, балаң үшін орын табуға болады. Қызымды балабақшаға орналастырғалы жатырмын. Бұл менің үшінші балам. Алғашқы екеуін орналастырғанда келіп кезекке тұрдым. Ал қазір сайтта болған өте қолайлы. Халыққа қызмет көрсету орталығына кілт алып, тіркеліп қажеті жоқ. Баланың жеке сәйкестендіру нөмірін теріп, үйіне жақын көңіліне шығатын балабақшаны таңдауға болады. Сондай-ақ одан кезекке тұрған уақытыңды балабақшаға қашан баратыныңды көруге болады. Өте қолайлы. Менің балам қазан айында 3 көтолады. Яғни біз балабақшаға бараламыз. Ата-аналар мен балалар туралы барлық деректерге шарт белгілері қойылған. Олар автоматты түрде базада сақталады. Ата-ана кез келген уақытта өзіне керекті балабақшадағы бос орындарды тексеріп, бірден ақпаратты шығарып алуына болады. Тек орындарды бөлуде бір қатар санаттағы азаматтар басымдыққа ие. Бос орындар пайда болған алғашқы 3 күнде жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға әскери қызметкерлер мен мамандандырылған әскерде қызмет ететін ата-аналардың балаларына, сондай-ақ мүгедек балаларға басымдық беріледі. Олар өтінімді белгілегенде біз порталға балалардың ата-аналарының жұмыс істейтіндігін растайтын құжаттарды жібереміз. Бағдарлама сыбайлас жемқорлық әрекеттерінің жолын кесіп, барлық үрдісті жариялы етеді. Автоматтандырылған жүйе қызметін пайдаланбағандар мен қолдануды білмейтіндер үшін өзін өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Бұл әр мектепке дейінгі мекеме мен қалалық білім бөлімінде жұмыс істеп тұр. Мұнда мемлекеттік қызметті электрондық үлгіде қалай пайдалануға болатындығын айтып көрсетіп береді. Маусымның 15-іне бүлдіршіндерді балабақшаға жаппай қабылдау басталады. Бүгінде жекеменшік балабақшалар бос орындар туралы порталға орналастырылған. Айта кетсек, қаламызда мектепке дейінгі жекеменшік мекемелер желісі дамыған. Онда мемлекеттік тапсырыспен әр бала үшін айына 12 500 теңге белгіленген. Эльмира Жүсінбек қызы, Мерей Жақманов, Семей, телеарнасы.